Ассаламу алейкум, алашырты. Қайырлы таң, қазақ елі. Есен сіздерме ағайын, эфир тізгінде жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы және де Серік Тоқай, мен Үмітжан Кенжетайқызы. Қазақ елі жақында ғана осы қандас бауырларымыз түрік мемлекетінде табиғат апатынан зардап шегіп жатқан осы қандас бауырларымызға қайғыра көңіл айтамыз. Және де Алла тек қана ол түрік ағайындарымызға, қандас бауырларымызға тек қана сабырлық берсін дейміз. Құрметті көрермен, апат айтып келмейді. Ең бастысы еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Дұрыс айтасыз. Ең бастысы осы бір табиғат апатынан Алла тек қана сабырлық берсін, ол апатты елімізге көрсетпесін деген тілегіміз бар. Ендеше біздің алғашқы музыкалық сәлемімізді қабыл алыңыздар. Көрермен, жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы өз жұмысын бастады. Ендеше жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы әдеттегідей сіздерге танымдық ақпарат пен әсем әуен дайындап қойған болатын. Бүгінгі біздің тақырып жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар деп аталады. Осы ретте біздің студиямызға әртүрлі додалардан жүлделі орын алып жүрген, өмірде жетістікке жетіп жүрген жандармен сұхбаттасатын боламыз. Достар, ендеше біз 2 сағат төңірегінде жұмыс жасаймыз әдеттегідей. Сондықтан 2 сағат төңірегінде сіздер бізбен бірге болып, тікелей эфирімізге хабарласып, қонақтарымызбен ой бөліссеңіздер болады, желіміз сіздер үшін ашық. Ал біз сіздерге әдеттегідей тамаша тағы бір сюжетпен бөлісейік. Құрметті көрермен, бірінші керемет бір танымдық сюжетті тамашалап алайық, кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Қазақтың ұлттық ойындарының бірі асық ойыны. Бұл ойын ертеден мал шаруашылығымен айналысқан ата-бабаларымыздың қолданысында келе жатқан көне ойын түрі. Ерте кезде әр қазақтың балалары мен жастарының бас қосуының негізінде асық ойыны ойналатын. Ойын баланың жастайынан ақ қабілетін шыңдап, дәлдікке, ептілікке, шырақтылыққа, ұстамдылыққа, сыйластыққа тәрбиелеген. Ендеше көнеден келе жатқан ұлттық ойынның бүгінгі таңдағы өрісі қандай, асық ойындарының түрлері жайында сөз қозғамақпыз. Бұл ойын ұлттық спортымыздың бір түрі, халқымыз асықты қастерлеген, өйткені
өйткені әрбір көшпенді өмір сүрген халықтың өмір салты, әдет ғұрпы, төрт-түлік малға мейлінше байланысты болды. Осыған байланысты қаншама атау, ұғым, түсінік, таным мен пайым пайда болды. Қазақтың мақал мәтелі де аталы сөзі де асыққа байланысты құралып, күнделікті байланысқа түсті. Мәселен, қазақта асығын алшысынан түссін деген ізгі тілек бар. Ол сәті түсіп, жолы болып тұрғандығының белгісі. Сондай-ақ халықтың қой асығы демеңіз, қолға жақса сақа тұт, жасы кіші демеңіз, ақылы асса аға тұт дегенінде түсінген адамға астарында үлкен мән мағына жатыр. Асық төрт түлік малдың тілерсегінде болатын, қызметі аса күрделі, оңға біткен шымыр сүйек, қой, ешкі, сиыр, түйе асығы үлкен кішілігіне қарамастан бір пішіндес, мүсіндес келеді, ал жылқы асығы басқа пішінде болады. Асық ұлттық ойыны соңғы уақытта мемлекетті қолдауға ие болып, өзінің мәртебесін ала бастады. Елімізде асық атудан жарыстар, ел біріншіліктері өтті. Асық ойынының федерациясы құрылып, оған белгілі дәрежеде түбегейлі зерттеліп, зерделенген ойын ережелері бекітілді. Бүгінде әр мектеп ішінде асық үйірмелері бар. Ұлттық ойынды насихаттау арқылы төл тарихымыз қайта жаңғырды. Қорғансызға жұбаныш болып. Мен мына жерде шай қойып, гүл етіп дайындап қоямын. Қиындықта қасынан табылғаны мен. Қалай тауандарын жолта, полиция шақырған. Сәуле, не болды? Түпкі мақсаты мүлде қарама қайшы. Сәуле апай екеуміз қосқысы келетінін айтты. Әлде басқа біреуің бар ма? Иә, бар. Мен сені сүйем. Екеуміз үйренеміз, тосып. Жібер қолымды алыппын. Көзіме көрінбей. Сезім толқыны. Толқын, үйге қайт. Мен сені қайда екеніңді білем. Егер қайтпасаң, мен сенің артыңнан іздеп барам, толқын. Жердің астына кіріп кетсең де, мен сені тауып аламын. 30-шы қаңтардан бастап, ұлттық арнада. Кемеде жүргенде, әкем маған қара теңіз сияқты бол дейді. Апа, теңізді қараш. Бұл теңізді де тек қана терезеден көреміз бе? Күн сайын. Жақыннан тамашалағың келе ме? Нәзік сезіммен саулаған. Неге соншама жақсылық жасап отырсың? Бер қара шырақ, біз қара теңіздіктерміз. Кіріптар жандарды қорғаймыз. Махаббат тұтқыны. Қазақстанда. Сен маған сенесің бе? Ендеше тәуекелге берілген. Oh,
тәуелсіз елдің тәуелсіз ұрпақтары ғасырдан ғасырға жете берсін деген ниетіміз бар. Енді осы әр күн тарих, бүгінгі сәт ертеңгі тарих деп жатамыз. Сондықтан ал бүгінгі күніңіз Алланың берген сыйы, ертеңгі күніңіз болашақ, ал кешегі күніңіз өткен шақ қасын. Сондықтан осы, білесіз ба, 1906 жылы 7 ақпан күні SOS сигналы алғаш рет халықаралық апат сигналы ретінде ұсынылған екен. Я там дәл осы күні, я 7 ақпан күні, құрметті көрермен, 7 ақпан күні сонымен қатар бүкіл әлемде қауіпсіз ғаламтор күні аталып өтіледі екен. Себебі бәрімізге белгілі, қазіргі таңда осы кибератака деп жатамыз, я, осының алдын алу мақсатында тойланатын екен. Және де осы жаңағы сөз арасында айтып өттім, бір күн әр күн ол тарих қойнауына кеткеннен кейін тарихи оқиғаларға толы болады. Сондықтан 1940 жылы 7 ақпан күні Walt Disney әлемге белгілі 2 толық метражда Пиноккио мультоптамасының тұсауын кескен өнеген. Ал ол мультоптама өзімізге мәлім 2 мәрте Оскар сыйлығын иеленген. Тамаша, осындай бір қызықты жаңалықтар легін, мен тағы да бір қызықты жалпы өзіміздің қазақ халқы туралы айтқым келеді. Негізі қазақ халқы мал жан аман ба деп амандасқан. Айтады ғой, малым жанымның садағасы, жаным арымның садағасы деп. Сонымен қатар біз көбінесе қазір қол ұстасып амандасып жатсақ, ерте кезде қазақ халқы кеудесіне қолын қойып амандасқан екен. Осы ретте жалпы қазақ халқында тағы да біз білмейтін қандай дәстүрлер бар екен, арнайы дайындалған сюжеттен тамашалап алайық, кейін бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. Салт дәстүрлеріміздің кейбірі халық арасында кеңінен пайдаланып жүрген болса, кейбірі ұмыт қалып барады. Қазір сақталмайтын қазақтың салт дәстүрлері жайлы айтатын боламыз. Ерулік. Ерулік жаңа көшіп келген көшілерге арналған ас. Оларды жергілікті тұрғындар жаңа ортаға тез бейімделу үшін өздеріне қонаққа шақырады. Ерулік көшілерді жақындастыру керек. Тағам жылқы етінен, қазық арта, жалжая немесе қой етінен жасалады. Құрсақ той. Құрсақ той, құрсақ шашу. Келіннің аяғы ауыр екенін білген ене жақын туыстарын, көршілерін шақырып, мол дастархан жаяды. Бұл мерекенің мақсаты тойлау және келінге көңіл бөлу. Үлкендер келінге бата беріп, абысындар өз кеңестерімен бөліседі. Жарыс қазан. Әйелді толғағы қысып жатқан уақытта оның жақын туыстары, әсіресе әйелдер қазанда қонақтарға арнап ет пісіріп қою керек. Егер әйел қазан қайнағанға дейін баланы туса, оны жақсыға ырымдайды. Сүйек жаңғырту. Егер құдалар қайтадан құда болса, құдалық ары қарай жалғасады және бұл сүйек жаңғырту деп аталады. Бұл дәстүр қыз бен жігіттің келісімімен орындалады. Селт еткізер. Кейбір мерекелердің алдында қыздар оларға ұнайтын жігіттерге ұйқашар тағамын береді, ал жігіттер жауап ретінде әшекелермен немесе жағымды нәрселер сыйлайды. Абысын асым. Бұрын күйеулердің рұқсатынсыз әйелдер көңіл көтеруге бара алмайтын. Ер адамдар тойға аттанғанда айтта, ауылда тек әйелдер қалады. Ол кезде олар өздеріне мереке жасайтын. Дәмді ет пісіріп, самаурын қойып, ән айтып қалжыңдасады. Бұл қазақ әйелдерінің бірлігі мен достығының көрінісі. Абысын асы әйелдерді біріктіреді және жақындастырады. Қалау айту. Ұнаған жақсы жылқы немесе қандай да бір затты қалау айту арқылы алуға болады. Үйге келгенде өз қалауы туралы айту керек, бірақ алдымен үй иесіне немесе оның балаларына жақсы сыйлық жасауы қажет. Бәсіре. Бала дүниеге келуі малдың төлдеуімен сәйкес келгенде балаға жаңа туған құлын немесе қозы лақ сыйлаған. Бұл оның кішкентайының бірінші заңды меншігі болып саналатын. Бәсіре ешқандай жағдайда сатылмаған. Бел көтерер. Бел көтерер қарт адамдарға дәм беру. Олар ерекше қарауды талап етеді. Олар үшін тәттілер, қазы, сары май, жент, қымыз, ірімшік, бал және тағы басқалары оны жақын көршілері, балалары апарып береді. Өнер салу. Өнер салу қазақ халқының тойдан кейінгі салт дәстүрлеріне жатады. Дәстүрді үлкен жастағы әйелдер орындайды. Олар келінге шашу шашып, оған өз сыйлықтарын табыс етеді. Әдетте өнер бұл киім және тұрмыстық заттар. Әмеңгерлік. Әмеңгерлік жесірі қалған әйел қайтыс болған күйеуінің ағаларының біреуіне тұрмысқа шығу дәстүрі. Бұл дәстүр әйелдің және оның балаларының асыраушысыз қалдырмау мақсатында жасалатын.
қалындықты алып қашу. Егер жас жігіт қалындығы үшін қалың мал төлей алмай қалса, немесе қыздың не жігіттің ата-анасы қарсылық білдірсе, қызды алып қашатын. Кейде жігіт қызды оны келісімінсіз де алып қашатын кездер болған. Ит көйлек. Өмірдің алғашқы 40 күнінде сәбиге кигізген көйлектің бірін арнайы рәсім үшін пайдаланады. Оған тәрткілерді орап, ауыл иттерінің бойына байлап жіберетін. Осы сәтте асыға күткен балалар бірден итті ұстап, бір-бірімен тәрткілерді бөлзеді. Баласыз әйелдер де балаларды тамақтандыратын. Мұндай көйлек сәттілік әкеліп, олар көп ұзамай балалы болады деген ырым болған. Ал достар, біз отыратын бағытымызды өзгертіп, орнымызды өзгертіп, әдеттегідей осы біздің әдемі кухнямызға, асқа ас бөлмемізге келдік. Сондықтан ал ас бөлмеде әдеттегідей сіздерді таңғы әдемі көңіл күйде қарсы алатын біздің кішкентай ғана әріптесіміз Адема Искакова. Қайырлы таң, қош келдің Адема біздің студиямызға. Құрметті көрермен, баршаңызға тағы да айтарымыз, ас таңғы астарыңызды ішіп жатсаңыздар, баршаңызға ас болсын. Бүгін біз студияда өзіміздің асханамызда Адемамен бірге не жасаймыз, Адема? Бүгін қайырлы таң, құрметті достар, қайырлы таң. Бүгін біз сіздермен бірге Ташкент шайын дайындайтын боламыз. О, тамаша. Жалпы қазақта айтады ғой, шай, шай ішсен көңілін жай деп, я? Негізі қазақ пен шайды тең ұғым деп жатамыз. Осы ретте бүгін біз Ташкент шайын жасайтын боламыз, я? Тамаша, ол үшін бізге не қажет? Ол үшін бізге лимон қажет болады, апельсин, науат, ол біздің қанттың орнына. Шайдың екі түрі ол қара шай және көк шай. Және жалбы жапырағы қажет болады. Тамаша. Жақсы. Негізі барлығын дайындап келдіңіз? Иә. Жақсы. Мынау? Мынау көк шай. Көк шай. Аха, көрсетіп жүрсіз. Аха, мынау қара шайымыз. Қара шайымыз. Екеуі де бір мезетте бірге қолданады. Иә, әрине. Жақсы, және де науат. Аха. Аха. Ал бірінші неден бастайсыз? Бірінші шайнегіміздің ішіне апельсин мен лимонды кесіп салатын боламыз. Аха, жақсы. Қанша шамамен мынау бізде жарты литр болама? Шайнегіміз? Иә, 900 литр. 900 литр. Аха, мына екеуін барлығын қолданған кезде, мысалы, 2-3 литр жасау бола ма? Иә, болады. Өйткені бізге апельсин мен лимонның барлығы кетпейді. Тек қана жартысы кететін болады. Үйде отырған жеңгелерімізге, қарындастарымызға ешқандай, былай айтқанда, ақысыз, сізге ақыл кеңес. Ал? Алдымен біз лимонымызды алып, оны 4 бөлікке бөліктейміз. Аха. 4 бөлікке бөліктейміз, ә? Жалпы, Серік мырза, сізден сұрағым келеді. Сіз өзіңіз шай ішкенді ұнатасыз ба? Енді айтады ғой, машина маймен қазақ шаймен келеді деп, ә? Ал дұрыс қой, шай ауырмаса, шай болмаса адамның бас ауырады деп. Сондықтан енді мен қатты шайге тәуелді адам емеспін негізі. Ал бірақ уақытылы ішіп тұруға тырысамын. Өйткені бірақ енді осы соңғы деректерге сүйенсек, мына сүтті шай адам ағзасында өте зиянды екен. Ол үшін қара шай немесе көк шай ішу керек екен. Сондай ақпарат естідім негізі. Ол қаншалықты рас екен ғалымдар ретінде зерттеп көрген жоқпын, бірақ енді жарайды, осы деректерге сүйеніп қара шай ішейін десең, басыңыз ауырады, сондықтан қайда ақша ішуге тура келеді. Кейін лимонымызды 4 бөлікке кескеннен кейін оны тағы қақ ортасынан кесетін боламыз. Тағы дұрыс, ұсақ қылып кесуге. Кейін оны шайнегіміздің ішіне салатын боламыз. Тамаша. Жалпы негізінде Ташкент шайы бұл адамды қан айналымын жақсартып, жаңағы сергектік береді. Негізінен барынша цитрус та бар, көк шай да бар. Негізінен деректерге сүйенетін болсам, Ташкент шайын күніне 5 рет ішсек, ол инсульт ауруының алдын алады, болуының деңгейін төмендетеді. Жақсы көрді қой, достар. Енді апельсинді. Енді апельсинді 3 бөлікке бөлеміз. Оны толығымен салатын боламыз. Негізі әрине бөліп те салуға болады ортасынан.
сонымен қатар, былай айтқанда, бұл бір эстетикалық тұрғыдан да әдемі болады, иә? Енді, егер апельсин немесе лимон болмай қалған жағдайда, орнына қандай дүниені қолдануға болады? Негізі Ташкент шайына тек қана лимон мен апельсин қолдануға болады. Тек қана лимон мен апельсин. Онда қоспасақ, Серік мырза, онда Ташкент шайы болмай қалады. Бізде жаңағы қазақша шай болып кетеді. Жақсы. Ал, біреу. Толыққанды кесіп салуға болады. Иә, толыққанды кесіп салуға болады. Негізі, мен бір құрмет көрімінде бір түсінуім бойынша, мына Ташкент шайында бәрі әдемі, есі қандай керемет. Бірақ көбінесе, біз айтамыз, қант пен шай ішесіз бе дейді ғой? Көбінесе қант қолданатын сияқты. Өйткені лимонның құрамында емес, апельсиннің құрамында да қант көбірек, мысалы, дұрыс қой. Оның үстіне науат саламыз. Негізі, қазір біздің шайнегімізге осылай үлкен қылып салатын болсақ, сыймай қалатын сияқты. Сондықтан бөлеміз. Бөлеміз, иә. Жалпы бұл бізде жаңағы 1 литр шамасына шайнекке осында бір жарты апельсин қосып жатырмыз, жарты лимон қосып жатырмыз. Егер үлкенірек шайнек жасасақ, онда жаңағы барлығын бір дәнді қосуға болады. Негізі, рет-ретімен салмаса қалай? Бұзылып кетеді ма? Рет-ретімен салынып отыру керек, бірінші лимон, екінші апельсин. Жалпы бұл құрамын сақтауға көмектеседі. Енді? Енді науатымызды алатын боламыз. Ал науаттығы жалпы осы біздің Павлодар қаласының тұрғындары қайдан сатуға болады? Қай жерден аласыз? Рахмет базарынан. Сатады, иә? Иә, сатады. Және де кейбір кезде жай дүкендердің өзінде де сатып жатады. Осы науаттың жасалу жолын білесіз бе? Шынымды айтсам, білмеймін. Иә, бұл бізде табиғи қант сияқты. Осылай бөліп шығамыз. Тез беру үшін. Қажет болады? Қазір қосып аламыз, иә? Тамаша. Шамамен 3 данадай. Үш бөліп қып саласыз, иә? Үш бөліп саламыз. Жоқ, 3 данадай. Үш науатты саламыз, иә? Жалпы осы науат қанттың орнына жүреді деп жатамыз. Бірақ қант сияқты, мысалға қант көп жесек, қант диабетіне шалдығы мүмкін деп жатамыз. Осы ретте науаттың да сондай әсері бола ма? Қалай ойлайсыздар? Енді қатты көп қолдана беруге де болмайды. Науаттың енді құрамында қантты көбірек мөлшер. Енді бұл айтқан құрамы, бірақ қанттан тұрады, дұрыс қой. Сондықтан енді барынша адам ағзасына сай өзіне қант қабылдаған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені мен шай ішіп отыр екен деп шайдың 90% қант салып ішкен ол шай емес. Оданша кола немесе басқа салған дұрыс сияқты, иә? Дұрыс айтасыз. Жалпы осы науаттың орнында мысалға тек қана қант қосуға болатын шығар, иә, үй жағдайында? Иә, үй жағдайында болса, иә. Ал егер үй жағдайында болмаса, кәдімгі үйде шақпақ қанттарды қосуға болады, иә? Жалпы осы шай болсын, иә, біз күнделікті өмірде ішетін, мысалы кофе ішіп жатады таңғы асқа, соның ең дұрысы шынымен негізінде былай ағзаға пайдалысы, құрметті көрермен, су болып табылады. Ең бастысы таңертең тұрғанда бір стақан су ішіп алсаңыздар болады. Енді анда жерді болса да қойсақ, енді маған осы ретте ең бір науат осы Ташкент шайы деген кезде бір әдемі Ташкент шайы осы жалбызсыз еске түспейтін сияқты, дұрыс қой? Осы әрлеп тұратын, ес беріп тұратын осы дүние. Неліктен осы жалбыз дейміз? Мысалы біздің Қазақстанның орында, осы Ертіс баянының орында осы шөп өте көп өседі. Неге осы шөп? Неге басқа шөп емес? Негізінен бұл шөптің ерекшелігі ол өзінің иісімен ерекшеленеді және дәмімен де. Яғни оны шайға қосқан кезде ол бір ерекше дәм беріп отырады. Басқа бір жапырақтарға қарағанда осындай жалбызға ұқсас. Ал білесіз бе, мына жаңағы жалбыз жапырағы адамның ас қазан жолдары, ішек жолдарының дұрыс жұмыс жасауына енді біріншіден бірден-бір емдік қасиеті бар екен. Жалпы бүгінгі шай біздің денсаулығымызға өте пайдалы болатын сияқты, сонымен қатар біздің жаңағы айтады ғой, бір таңғы көңіл күйімізді көтеріп, сергектік сыйлайды, иә? Біз қазір қанша жапырақ жалпы жапырағын қосамыз? Негізі көз мөлшерімен адам қалай қосқысы келеді, яғни талғамына да байланысты. Енді мен негізі құрметті көрермендер менің сөзіммен де келісе жатар деген ойдамын, өйткені кішкентай кезімізде мысалы бір
тамақта дұрыс ішпей, ұшынып кетіп, сыртқа шығып, аузымызда сүрпей шығып жатқан кезде, немесе тамақта көбір өз мөлшерінен көп жеп қойып жатқан кезде, ас қазан толған кезде, өт толған кезде, табиғи жағда, мысалы, халықтық емге сүйеніп, әжелеріміз бұрын осы жалбызды қайнатып, суын ішкізіп жататын. Сол шырынын ішкеннен кейін адамның асқазан жұмыс процесі қайта өзінің қалпына келіп, осындай бір емдік қасиеті бар шөп. Сондықтан біз есімде кішкентай кезімізде әкемен бірге шөп шауға орманға барған кезде, осы шөптер көрінген кезде, осы шөптер шолғып жатса, әкем барынша жинатқызатын. Сондай есіме түсіп жатыр. Сөйтсем, мен Ташкент сайын жинап жүріппін ғой. Осылай жақсы жасыл жапырақтарын қосып аламыз. Біз енді соңғы штрихтар қалды, иә? Бізде шай қоссақ, кейін. Осылай қосып аламыз. Енді шайды салатын. Шайдың себетін саламыз. Одан кейін кәдімгі өзіміздің шайын, шаймен тағы да жасыл шай ма? Иә, жасыл шай. Қара шай мен көк шайды үйлестіретін боламыз, араластыратын боламыз. Тамаша. Енді осы ретте, иә, қанша қасық қосу керек? Қанша ақ шай, кешім сұрайым, көк шай және де қара шай қосамыз? Біздің қара шайымыз көк шайға қарағанда көбірек қасық қосатын боламыз. Бұл бізде негізі шай қалай шығады, яғни несіне байланысты, шығымына байланысты. Сол себепті біз осы қара шайдан үш қасық қосатын боламыз. Үш қасық, иә. Бұл көп емес пе? Негізі жоқ. Жақсы болды, иә. Тамаша. Құрметті көрермендер, біздің студиямызда ең жас кондитер және де жас аспаздардың қатарына кіретін осы қаламыз Ертіс Баян өңірінің талантты шәкірті Абай атындағы гимназияның 8 сынып оқушысы, тоғызыншы сынып оқушысы Адема Искакова. Ал андағы бір қасық көк шай саламыз, иә, бір қасық көк шай. Егер көк шай болмаса, қара шай менде бола бере ма? Негізі бола береді, бірақ дәмі кішкене өзгешелеу болады. Жалпы біз өзімізге ыңғайлап аламыз ғой, не де болса, иә. Бізге негізі болмайды, бірақ қатты қиналып кетсең болады. Енді мынаның үстіне, шайымыздың үстіне қайнаған суды құятын боламыз. Тамаша, міне біздің шайнегімізде қайнап тұр суымызда. Иә. Енді оны осылай қазір құйып алайық. Қазір жақсылап тұрып шай ішіп Серік мырза эфирде, таңғы эфирде. Иә, міне. Қандай керемет. Міне, құрметті көрермендер, қараңыздар. Ең бастысы бұл Ташкент шайының бірден бір, былай айтқанда, фишкасы дейміз, бірден бір ең әдемі бетке ұстайтын дүниесі ол. Кәдімгі өзіміздің қазақ жерінде өсетін күнделікті жаз кезінде орман ішінде көп көретін Ташкент жалбыз, кәдімгі жалбыз шөбі. Тамаша. Енді әдемі, біздің шайымыз дайын. Бұл шығам дегенше, жаңағы араласып, дәмін береміз дегенше, бір әсем әуен тыңдап алайық, кейін бірге отырып осы шайды ішетін боламыз. Жаралысың,
Көрермен, біз міне керемет шайымызды жасап болып қалдық. Адема, біздің шайымыз дайын болды ма енді? Дайын болды. Негізінен бұл шайды бұқтыруға бір 5-10 минут жеткілікті болады. Тамаша. Енді біз шай ішеміз ба? Ішеміз. Құрметті көрермен, біздің студиямызда қазір тікелей эфирде жаңағана Адема осындай Ташкент шайын дайындаған болатын. Енді қазір соны бірге ішетін боламыз. Егер сіздер де таңғы астарыңызды ішіп жатсаңыздар, баршаңызға астарыңыз дәмді болсын деп тілек білдіреміз. Естеріңізге сала кетейік, біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Егер сіздердің сұрақ сауалдарыңыз немесе бір жылы лебіздеріңіз болса, біздің арнаға хабарлассаңыздар болады. Тамаша. Міне, бізге әдемілеп тұрып, шай құйып беріп жатыр. Әдем, сізге өзіңізге бір жеке ресторан бірдеме ашу болу керек сияқты. Тамаша. Алпыстық па жалпысын? Жа. Ой, рахмет. Есі деген адам айтып жеткізуі мүмкін емес. Сіздердің экрандарыңыздың өкінішті, бір өкінішті сіздер экранның аржанында тұрып, мына суретін көргенімен бір адамын сезіне алмайсыздар. Дәмін біз ғана сезініп тұрмыз, сондықтан керемет, әдемі бірінші дәмін көрейікпіз. Шынымен де құрметті көрермен, осындай ғана бір ерекше шай ішкілеріңіз келсе, отбасыларыңызбен отырып, онда осындай бір жасауға кеңес береміз. Шынымен де бір күнделікті өмірде қолданатын, біз үйреніп қалған газдалған сусындарда немесе дүкендегі сусындардан қарағанда өзіңіз құрамын білесіз, қалай жасап жатқанын білесіз, осындай бір шай жасап балаларыңызға да ұсынсаңыздар болады. Өте дәмді, жаңағы қантына да балаларға ұнайтын қылдырып, немесе өзіңіз шамалайсыз ғой, өзіңізге қалай ұнайды, солай жасап алсаңыздар болады. Бұл шай өздеріңіз білесіздер, тамыр жолдарын тазалайды. Былай айтқанда адамның ағзасына өте пайдасы зор. Ал таңертең ешқандай көп, бір 5-10 минут уақытыңыз алады, ал басқа көп уақыт
та қажет талап етпейді. Сондықтан әдемі сізге көптен көп рахмет. Осында біздің студиямызға келіп, әдеттегі өзіңіздің керемет дүниеңізбен бөлісіп жатқаныңызға, экранның ар жағында отырған құрбыларыңыз немесе әпкелеріңіз болса, бір жерге түртіп алсаңыздар болады. Сіздерге міндетті түрде пайдасын тигізер деген ойдамыз. Сізге алғысымыз болса. Құрметті экран алдындағы көрермендер, осы шай ұнап жатса рецептін міндетті түрде жазып алыңыздар. Сіздердің бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Тамаша, құрметті көрермен, осы ретте сіздерге де пайдалы кеңес болсын. Жалпы осындай шайлар адамның денсаулығын жақсартып, одан ары бір денсаулығын қалыптастыруға көмектеседі. Сонымен қатар көк шай адамның жалпы мынау терісінің жасаруына, сонымен қатар ағзасының жас болып қалып қалуына көмек береді. Сол себепті құрметті көрермен, барынша жақсы көңіл күймен, жақсы бір позитивті көңіл күймен барынша осындай бір керемет шай ішіп, біздің арнаны тамашаласаңыздар болады. Шынымен де әдемі, сізге көп-көп алғыс білдіреміз. Жай ғана қарапайым шай болса да, осындай бір ерекше қырсырларын айтып көрсеттіңіз, сізге сәттілік тілейміз. Тағы да студиямызда осындай бір керемет таңғы астармен күтетін боламыз. Ал құрметті көрермендер, енді және де бүгінгі біздің әріптесіміз кішкентай ғана аспазымыз Адеманың құрметіне, жалпы экранның алдында отырған, сабақтан кешігіп қалып, сабаққа түрлі жағдайлармен бара алмай қалған жандар болса, кішкентай балақайларымыздың құрметіне біздің тараптан әдеттегідей мульт топтамасын сақ. Ендіше бізбен бірге болғайсыр. Адема, сізге көптен көп рахмет. Бірге тамашалайық. 6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Маған бір ой келді. Бізге де осындай сәнді шырша керек. Неге? Қалай неге? Жаңа жылдық көңіл күй жасау үшін. Жарайды. Шырша ұқсамайды. Басқасын көрейік. Қап, бұл үлеспейді. Бұл да жарамсыз, бұл да келмейді. Келесі ағашты қарайық. Жаңа жылды шыршасыз қарсалатын болдық. Үйге қайтайық. Тоқта, мен... Таптың, сен таптың. Алақай, бізде жаңа жылды шыршамен көңілді қарсылатын болдық. Ағашты үйге апару ғана қалды. Үйге қалай алып барамыз? Мүмкін, біз оны арамен кесіп көреміз. Әлде шауып апарамыз ба? Содан кейін безендіреміз. Күте тұршы! Бұлай істегеніміз дұрыс емес. Неліктен? Жаңа жылдық көңіл күйші. Бірақ
бұл ағаш көп жыл бойы орманда өсіп, орман тұрғындарына жаңа жылдық көңілгімен қоса жайлылық пен жылу сыйлап келді. Өйткені ағаштар көмір қышқыл газын оттегіге айналдырады. Айтқаның дұрыс ақ, бірақ бізде жаңа жылды бірақ рет тойлаймыз емес пе? Иә, бірақ құны қандай болмақ? Маған бәрібір. Мен қалайды жаңа жылды шыршамен қарсы аламын. Кешіріңдер. Кедергі жасағанша көмектессеңші. Сендер де бос қатырмай көмектесіңдер. Жаңа жылдың символын бәріміз бірге сәндейік. Кешірші, орманда біздің үйіміз, ал орман тұрғындары көршілеріміз екенін мүлдем ұмытып кетіппін. Шыршаны бірге безендірдік, енді мереке де бәріне ортақ болады. Табиғатты да қорғаймыз. Уақытты тамаша өткіздік. Е, маған ұнады. Бәрі жақсы ма? Е. Жасағанша көмектесе? Міне, нағыз жаңа жылдық атмосфера. Міне, құрметті кішкентай ғана балақайлар, сіздердің құрметтеріңізге, сіздердің әдеттегідей өзіміздің жаңа күн бағдарламасының тұрақты балақ көрермендеріне, балақайларына осындай әдемі мультитоптамасындық. Ал біздің, әдемі Ташкент шайын жасаудан енді біздің әдемі керемет қонақтарымызды күтіп қарсы алып отырмыз. Ал ассалаумағалейкум жігіттер. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Тамаша қонақтармен толығып жатыр. Тамаша, сіздерге студиямызға көргенізге қуаныштымыз. Бүгін біздің студиямызда әлем чемпиондары деп айтсақ болады. Түркия мемлекетінде өткен асық спортына қатысып, жүлделі орын алып келген жандар. Енді барша көрерменге сіздерді таныстырып өтсем, біздің студиямызда бүгін қонақта Саят Қизат, асық чемпионатының 3-ші орын жүлдегері. Дұрыс айтып жатырмын, иә? Алмас Жармағанбетов те осы асық чемпионатының 3-ші орын жүлдегері. Сонымен қатар Қалибек Қуанұлы Павлодар облыстық
асық ату федерациясының президенті және де Еуразия кубогының жүлдегері. Жеңімпазы. Тамаша. Құттықтаймыз сіздерді осындай бір жеңістеріңізбен. Біз сіздерді студиямызда көргенде қуаныштымыз. Ассалауму алейкум жігіттер. Қош келдіңіздер. Енді жақында ғана үлкен дүбірлі додада әлемдік әлем мықтылары айқасқан додада өздеріңіздің асықтарыңыз алшынан түсіп, өздеріңіздің осы еліміздің байрағын көк аспанда желбіретіп, топтық топта Қазақстан бірінші орынға шыққан екен, дұрыс па? Сол төңірегінде қалай болды, ол қалай шақырту алдыңыздар? Және де Қазақстаннан қанша адам барды сол төңірегінде, айта кетсеңіз? Бұл Евразия кубогы бірінші рет. Бұл асық спорты кіріп атқанда бірінші рет. Жалпы асық атуған емес, бұл жерде тоғыз құмалақ. Біздің Қазақстан ұлттық құрамасы асық атудан ұлттық құрама және біз темше бізде жаңадан дамып келе жатқан тоғыз құмалақтың бір түрі болып есептелетін. Сол спорттан жаңа да түркі халқының ұлттық спорты және мангала ойыны төрт спорт бойынша жалпы Евразия кубогы өтті. Сіздердің мына керемет медальдарыңызда да мангала федерациясы деп тұр. Бұл ұлттық спорт қауымдастығы Түркияның. Барлық ұлттық спорттар осыған жатады. Біздің ұлттық спорт деген сияқты оларда мангала деп тұрады. Жақсы. Жалпы 11 мемлекет қатысты. Бұлардың ішінен енді мысалға ерекше айтып өтсек, Қырғызстан мемлекеті бізге қарсылас бола білді. Румыния мемлекеті, Чехия, жаңағы Германия елдері, сосын жаңағы түркінің өзі командалары, олардан өздеріне төрт команда қатысты. Мен негіз осы ретте Еуропа елдері өзі, мысалы осы Азия ойындарын, Азия халқының ойындарына, енді түрік халқының ойындары ғой, соларға қатысып жатқанына, және сіздерге қарсыласып отырғанына таңғалып отырмын. Әрине, бізде де басында өзімізде бұл жаңадан дамып келе жатқан спорт, шетелдерде дамытуға жұмыс жасап жатқан ағаларымыз бар ғой. Енді сондай қарқынды емес шығар деп ойлағанбыз. Ойын барысында біз кәдімгідей шаршаттық. Керемет ойын болып, кәдімгі бізбен асып түсіп, біздің жігіттердің шеберлігі қанша дегенмен мына намысы жібермей, соңғы сәттерде жеңіске жетіп, ауыр емен намысымыз қорғаған сәттер болды. Ең алғашқы барған кезде, мысалы Қазақстаннан қанша команда бардыңыздар? Қазақстаннан 5 асықтан 2 команда, асық атудан 3 команда бардық. 5 асықтан 2 команда, асық атудан 3 команда. Ал командалық ойын болғаннан кейін қанша адамнан тұрды? 3-2 адамнан тұрады. 3-2 адамнан. Өзіңізде қатыстыңыз? Мен негізгі құрамада, бірінші Қазақстан құрама командасы, бұл жігіттер екінші құрама, жаңа бізде үшінші құрама болды. Ол біздің павлодардың спортшылары. Ол спортшыларымызға сәтсіздік болып, бір-екі ойындарында сәтсіздік көшіріп жеңіліп қалып, 5-ші орынға түсіп қалды бар. Ал ең алғаш қарсыластарыңыз сіздерде? Қай мемлекеттен болды? Бізде ең алғашқы түрік елінің үшінші командасы болды. Өз түрік мемлекет? Иә, түрік мемлекет. Әрине, айқын басымдықпен жеңдік. Соңғы ойындар бізде жаңағы Қазақстан 2, сосын жаңағы Қырғызстан мемлекеті болды. Енді Қырғызстанда деп, енді қырғыз қазақ бір туған, бірақ бауырлас мемлекет, оларда енді сондай қарсылас болған шығар, адуынды қарсылас. Ол мемлекетте Қырғызстанда да асық ойнайды. Оларда бұрыннан бар жаңағы көшпенділер еліне қатысып жүрген, Азия чемпионатына қатысып жүлдегер атанып кеткен ол мемлекетте енді асық жоғары деңгейде дамыған. Жаңада осы асық федерациясы бар ол мемлекетте. Тамаша. Енді осы ретте, ал жігіттер сіздерден сұрағым келіп отыр. Сіз осында чемпионатқа алғашқы қатысуыңыз ба, сәке? Ал, ассалауму алейкум, құрметті студия, құрметті көрермендер. Бұл енді халықаралық дода болғаннан кейін өте толғаулар болды. Бұндай жарысқа бірінші рет Қазақстан Республикасының құрамасына кіріп, бұндай дүбірлі додаға бірінші рет қатысып отырмыз. Сол енді атадан мирас болып қалған өзіміздің көне ұлттық ойынымыз асықты. Сол жақты насихаттап, мынау енді жеңісті өз байрағымызды көтеру мақсат болды сол жақты. Енді қайткенмен Қазақстан екі командасы 3-3 орынға ие болса,
Қалибек Мұрзаның команда, Қалибек Қазақстан бір командасы, құрамасы, өзіміздің көк байрақты көкке көтеріп, өзіміздің әнұранымызды түрік елінде шырқатсақ деген ой болған негізі. Сол бүгінгіде енді Қазақстаннан ортақ команда болып шыққандықтан сол әнұранымызды естіп, өз мақсатымызға жеттік деп ойлаймыз. Тамаша, тамаша. Жалпы, иә, енді Алмас Мұрса, өзіңіз де айта кетсеңіз, иә, екеулеріңізде үшінші орынға ие болдыңыздар. Қалай өтті? Енді командалық ойын болғаннан кейін де бір-бірімізге Саят Кизат бірінші сақалы ойнады, мен екінші сақалы ойнадым. Осы барысында енді қиыншылықтар болды. Енді қиыншылық болғанымыз ол біздің айтқан секілді Қалибек Мырзамыздың бірінші құрама командасына кіріп, сонда ойнаған сол қиыншық болды. Өзіміз бір федерация жүргендіктен ойынмен. Былай айтсақ, Евразия Кубогына барып, үлкен дәрежені көрсеткенімізге қуаныштымыз. Ал осында үлкен додаға қатысуыңыз, алғашқы қатысуыңыз ба? Алғашқы қатысуымыз, иә, үлкен дода. Ал былай облыстық, республикалық жарыстарға өзіміз барып жүргендеріміз. Азия чемпионатына да қатысқан болдық. Иә, Азия чемпионатына қатыстық, осы Астанада болған. Енді осы ретте сіздердің әдемі формаларыңызға қарап, осы киімдеріңіз бірдей, қалай тапсырыспен жасалды ма, немесе осы жоғарыда Астанадағы басшылықтар ұсынды ма, қалай осы өңірден айта кетсеңіз? Ол енді біздің Павлодар қаласының аймақтық дене тәрбиесі орталығы, оқу дене тәрбиесі орталығының біздің басшылығынан бізге жаңағы қамқорлықтарын білдіріп, бізге демеу ретінде осы арнайы берген. Осы жарысқа арнап. Қанша адам қатысады, солардың барлығына? Мырзаға ярза, осымызды айтамыз, осының қолдауы болды. Сол кісінің қолдауымен, иә, осындай керемет. Жалпы енді бір осында бір додаға барып келдіңіздер, ол жақтың бір ойнауында бір ерекшеліктер бар ма екен? Басқа мемлекет, жаңағы Чехия деп жүрсе, басқа мемлекеттер? Әрине, иә, бұл жаңағы қарсылас бола білген мемлекеттер, бұлар бірінші рет ойнап жатқан жоқ. Бұлар болғанға дейін де жарыстарға қатысқан, иә, тәжірибелері бар мемлекеттер болғандықтан біздің асықты біледі ол кісілер. Жалпы түрік елінде қандарында бар екен асық. Олар жаңағы бес асықты бес тас деп ата бабаларымыз ойнаған деп айтады екен. Асықты да атқан екен бұлар. Енді бізге әрине ой түйдік, енді бізге жалпы менсінбеушілік болмау керек. Енді бізде мықты-мықты қарсыластар енді құдай қаласа алдағы уақыттарға шығады. Соған дайын болуымыз керек. Тамаша, енді шыны керек біздің студиямызда қазір осы асықтарға көзім түсініп отыр. Шынымен де екі түрлі асық тұр. Табиғи жаңағы қойдың тобығынан асық тұр. Кейін жаңағы бұл бізде таныстырып өтсеңіз. Иә. Арқар болып таза. Айтып өтсеңіз. Мына жерде жаңағы біздің қырғыз бұл ғой, иә? Иә, иә. Бұл қырғыз республикасының жаңағы ойыншысы Нұрмұхаммед деген бауырымыз жаңағы ойынның соңында жақсы ойын көрсеткен үшін ризашылығын білдіріп, мына бізге сыйға тартты. Бұл қырғыздың сыйы. Мұны өз аулап, өз атып алыпты. Бұл сонда неменің айтуынша арқардың асығы. Ал келесі енді бұл асықты жаңағы бізде Сабыржан Жомарт ағамыз бар республикада. Осы жалпы асықтың атасы деп айтамыз. Осы кісінің қолдауымен біз осы додаға барып отырмыз. Біздің аға бапкеріміз республикада. Бұл кісі енді көптеген жерлерде жүрді, жалпына жоғары жақтан да, үкіметтен де бізге наразылықтар келді, мына жалпы арқар азайып барады деген сықты бізге шағымдар түсе бастағаннан кейін бұл кісі онымен ойнасақта да бізде бұндай дүние бар екен көрсету ретінде бұны қазір нарыққа шығарды. Бұл қазір сатылымда да бар, каспи жаңағы келген бір жасалынған пластмас деп аталады, бірақ та бұның қоспасы жаңағы бильярдтың шарігі бар ғой, соның қатты мына сынбайтын материалдары қосылған. Бірақ енді өлшемі бірдей, салмағы да бірдей, иә? Бұл жаңағы біздің ереже кітапта жазылған, соған стандарт, соған сәйкес жаңағы ережелерге сәйкес соған жасалған, салмағы 29 грамм. Барлығы осындай. Бұл енді қандай тамаша, қараңыздар құрметті көрермендер. Негізі мынау енді арқардың асығы ретінде жасалған дүниесі, иә? Жетіспеушілік бізде көп болды. Мына алғашқы кезде сол жетіспеушілікті толықтыру мақсатында бұл сақалар шығарылып жатыр. Қазіргі таңда
кез келген спортшы осыны ала беруге болот. Тамаша, осы ретте енді мен алғаш дестім, шыны керек арқардың асығы мен асық ойнайсыздар, я негізі шарт бойынша, стандарт бойынша солай, я? Мен осы уақытқа дейін қойдың асығы ойнайды деп ойладым. Қойдың асығы. Ол кеней тігіледі. 15 асық тігіліп, осымен шығару керек. Арқардың асығы ол енді сіздің қаруыңызбен бірдей, дұрыс па? Кенейдің салмағы 17 грамм болады. Ортақ тігіледі. А бұлардың жаңағы 25-тен жоғары, 33-ке дейін барады. Таңдақты болады, енді Қалибек мырза, сізді жалпы осы Ертіспайының орнында осы 2022 жылы өнер азаматтарының арасында болған үлкен бір Наурыз думан кешінде де, Наурыз думан бір шарасында да осында сіз ұлттық ойынды ұсынғаныңызды білеміз. Сол бастамаларыңызды әлі күнге дейін жалғастырып келе жатсыз. Енді осы әдемі жүлделеріңізді, дипломдарыңызды көрсете кетсеңіз, я. Міне осы. Я міне бұл түркше жазылыпты. Мына түрк еліне де өте тәнті болдық. Я. Жалпы мына шетелден қаншама мемлекет келіп жатыр ғой, деп біздің көңілімізге қарамайтын мемлекет екен, тек қана өз тілдерінде, тек қана өз дәстүрімен өткізеді екен. Риза болдық бір жағынан, я. Бізге үлгі алатын түркше білетін ағайын ана жерде оқуға болады, ең соңында жазып тұр бірінші орын деп. Тамаша, керемет. Енді осы ретте осы әдемі сұхбатымызды қазір санаулы минуттардан кейін жалғастыратын боламыз. Құрметті көрермендер, бізбен бірге болғайсыздар, арнамыздан ауыспаңыздар. Ал біздің студиямызда осы түрік мемлекетіне барып, Қазақстанның көк туын желбіретіп, осы 11 мемлекеттің арасынан жүлделі бірінші орын алып қайтқан өзіміздің бауырларымыз. Сол жандармен сұхбаттасып отырмыз. Қазір санаулы минуттардан кейін сұхбатымызды өрбітетін боламыз. Бізбен бірге болғайсыздар. Мархабат. Сенсіз дара өмір жаңа, мен де бастаға қайғыратын емеспін ғой енді жас бала. Есіміңді жүрегімнен жолып тастағым келеді бірақ, жүрегім сұрап өшір алмай санамнан мен бейнеңді мүлде. Айтшы неге, айтшы неге әр күн өтімде. Мен неге сен туралы ойлай берем, ойлай берем, ойлай берем. Ай-ай-ай, сұп-сұлусың, сондай неге, сондай неге, сұп-сұлу. Мен неге сен туралы ойлай берем, ойлай берем. Субсулусун сондай неге, сондай неге, субсулу. Бәрін тастап сезім бастан, келіп бастағым сенен баста. Мұндай сезім берет басқа күн. Түсінемін біздің гүлді, өзім ластадым. Түсінбедім бірақ, мен де бар сора. Досым, неге махаббат осындай, бәрі оны қиындатып сөйттіріп қосылмай. Мен де соны түсіне алмай, өзімді өзім алдайым. Неге қатты қалап тұрып, бір көңілмен бола алмай. Күнін оны жүресінде естеліктер жіберілмей. Түнде келіп түсіме маңғарып күнде. Көз алдымнан кетсе де көңілде неге кетпей. Алады беремін, тек сен маған жетпей. Өшір алмай санамнан мен бейнеңді мүлде. Айтшы неге, айтшы неге әр күн түнде. Мен неге сен туралы ойлай бере, ойлай бере, ойлай бере. Ай-ай-ай, сұп-сұлусың сондай неге, сондай неге, сұп-сұлу. Мен неге сен туралы ойлай бере, ойлай бере, ойлай бере. Ай-ай-ай, сұп-сұлусың сондай неге, сондай неге, сұп-сұлу.
сен туралы ойлай бере. Қорғансызға жұбаныш болып. Мен мына жерде шай қойып, гүл етіп дайындап қоямын. Қиындықта қасынан табылғаны мен. Қалай тауандарын жолтар, полиция шақырған. Түпкі мақсаты мүлде қарама қайшы. Сәуле апай екеміз қосқысы келетінін айтты. Әлде басқа біреуің бар ма? Иә, бар. Мен сені сүйем, екеуміз үйренеміз тосып. Жібер қолымды алыппын, көзіме көрінбе. Сезім толқыны. Толқын, үйге қайт. Мен сені қайда екеніңді білемін. Егер қайтпасаң, мен сені артымнан іздеп барамын, толқын. Жердің астына кіріп кетсең де мен сені тауып аламын. 30-шы қаңтардан бастап ұлттық арнада. Кемеде жүргенде әкем маған қара теңіз сияқты бол дейді. Апа, теңізді қараш, бұл теңізді де тек қана терезеден көреміз бе? Күн сайын жақыннан тамашалағың келе ме? Нәзік сезіммен саулаған. Неге соншама жақсылық жасап отырсың? Бергіра шырағым, біз қара теңіздіктерміз. Кіріптар жандарды қорғаймыз. Махаббат тұтқыны. Қазақстанда. Сен маған сенесің бе? Ендеше тәуекелге берілмей. Құрметті көрермен, жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай жалғастыруда. Бүгінгі біздің тақырып «Жүзден жүйрік, мұнан тұлпар» деп аталады. Осы ретте біздің студиямызда әлем чемпионатына қатысып жүлделі орын алған Евразия кубогының жеңімпазы болған жандар қонақта. Ал енді жалпы аса спортының даму қарқынды дамуына бір көп уақыт болған жоқ, дұрыс қой? Бір ары кетсе бір 2 жыл ғана уақыт болды. Осы Павлодар қаласына, Павлодар облысына асық федерациясының құрылған уақыты қанша? Сол 2 жыл. 2 жыл болды. 2 жыл көлемінде біз Павлодарда осындай дүние бар екенін көрсетіп, Қазақстанда өздеріңіздің айтарлықтай орындарыңызды елендіңіздер, дұрыс қой? Қазір қанша шәкірт бар? 100-ден асады, 200-ге жоқ. Облыс бойынша. Жақсы, жақсы, тамаша. Енді осы биылғы жылдың басындағы үлкен керемет толағай табыстардың бірі емес, бірегейі болды. Биыл сіздер үшін өте жеңісті жылмен басталды. Дұрыс қой? Өте керемет басталды. Ал алдағы жоспар тағы да? Алдағы жоспар енді Қазақстан Республикасының чемпионаттары күтіп тұр. Жасөспірімдер алдағы уақытта. Кіші жасөспірімдер, ай сайын чемпионаттарымыз бар. Соған таңғалықты дайындықты бастаймыз. Жалпы өздеріңіз осы асықпен айналысып жүргендеріңізге бірге бастадыңыздар, 2 жыл көлем болды. Сіздің білуімше сіздер барлықтарыңыз қазіргі таңда мектепте дене шынықтыру пәнінің мұғалімдерісіздер. Осы асық бастарыңызды біріктіріп тұр. Қазіргі таңда арттарыңыздан 100-ден асан бала ерікке жатыр екен. Бір арнайы мекемелеріңіз бар ма дайындалатын, немесе сіздерге қалай жазуға болады мысалы? Ата-аналар қызығушылық танытса мысалы? Бізде енді нақты арнайы мекеме деген жоқ, бірақ та бізде жаңағы әр мектеп қабырғасы бар, және спорт клубтарда бармыз. Жаңағы Қайбаев атындағы ұлттық спорт клубы, сонда біздің клубта бар, жаңағы балалар жастар орталығы бар. Сонда Павлодарский ауданында бар, Кенжегүлде бар менде өз мекемемде. Жаңа мына 22-ші мектепте бар Алмас Мырзадан. 2-ші мектепте істейді Саят Мырза өз мектебінде. Жалпы енді осы біздің жұмыс көп 2-ші мамандар, жаңағы дене шынықтыру мұғалімдері болғандықтан жаңағы көбінде сол мекемелерде жүрміз Қазақстанда. Қазақстанда қанша әріптестеріңіз бар, мұғалім ұстаздарыңыз? Ой, көп қой, шексіз әрине. Көп, иә? Оқытушылар бір облыстан кем дегенде енді тек қана жаттықтырушыларды алғанның өзінде бір 6-7 ұстаздан танимыз. Негізі осы Павлодар облысында жалпы тоғызқұмалақта қарқынды дамып келе жатыр, иә? Ол тоғызқұмалақтың енді федерациясы бар ма жалпы? Бар. Бірақ бізде пайда болғанына, осы бізде дайындалып қарқынды қатысып жүргеніне бір 5-6 жылдың көлемі.
я одан да көп бойлайм, тоғыз болады да, әрине бұлар ерте аяғынан тұрды бізден бір ағында. Спорттық мәртебеге, асыға тоғыз болып, мен бойынша 10 жылдай болып болды. Аз бетті 10 жылдан, және бұл тоғыз омалақтың атаға жер жарып, бұл әлем чемпионаттары бір бұларды. Дүниежүзілік чемпионат, тоғыз омалақтар бір. Бізде, міне, былтыр ғана 2022-де бірінші әлем кубогы өтіп жатыр. Азия бірінші болып өтті. Енді биылдан бастап бізде сол дәрежеде барлық жарыстар бар. Иә, әлі ақырын ғана дамып келе жатыр. Иә, асық спорты жалпы негізі бәріміз асықты ойын ретінде қараймыз. Қазіргі таңда ол спорттық ойын, кәдімгі мысалы волейбол, баскетбол сияқты кәдімгі мектепте де дайындық жүреді, иә? Атақ беріледі спорттық дәреже. Тамаша. Негізі мектептерде сондай үйірме қып енгізсе, тіптен тамаша болар еді, дұрыс қой? Иә, әрине арнайы үйірме ретінде енгізілсе, бір нақты жаңағы мынау баскетбол деген сықты, мынау асық ату деген сықты, соған теңбе тең келтірсе. Қазір мектептерде тоғызқұмалақ үйірмесі бар ма? Бар, асық атуда үйірмесі бар. Асық ату үйірмесін енгізсе, тіптен нұрыс нені болады. Енді қазір әр мектепте жаңағы нұсқаушы ретінде жаңағы мұғалімдерге беріледі, сол нұсқаушы кез келген жаңағы спортта өзіне ыңғайлы спортын алып дайындайды. Сол сықты бізге көп жаңағы нұсқаушы мектептерде беріледі, бір ставка 0-5 деген сықты, соны алады, асық өткізеді. Әрине енді, бірақ ол қуантатын жағдай, дегенмен әлі де бұл нақты спорт, жеке спорт ретінде кіргізсе, онда жеке мамандар айналысса, иә, жеке. Сол кезде бізде бұл асық әлі де алған өсу болады деп ойлаймын. Тамаша. Енді Қалек мырза, осы ретте сіз тағы да біз дайындаған бір шағын сюжетіміз бар еді. Сіз ендеше сол сюжетімізді бірге тамашалайық, бірге көрейік, одан кейін студиямызға міндетті түрде оралатын боламыз. Қазақтың ұлттық ойындарының бірі асық ойыны. Бұл ойын ертеден мал шаруашылығымен айналысқан ата-бабаларымыздың қолданысында келе жатқан көне ойын түрі. Ерте кезде әр қазақтың балалары мен жастарының бас қосуының негізінде асық ойыны ойналатын. Ойын баланың жастайынан ақ қабілетін шыңдап, дәлдікке, ептілікке, шырақтылыққа, ұстамдылыққа, сыйластыққа тәрбиелеген. Ендеше көнеден келе жатқан ұлттық ойынның бүгінгі таңдағы өрісі қандай, асық ойындарының түрлері жайында сөз қозғамақпыз. Бұл ойын ұлттық спортымыздың бір түрі. Халқымыз асықты қастерлеген, үлкен әрбір көшпенді өмір сүрген халықтың өмір салты, әдет-ғұрпы, төрт-түлік малға мейлінше байланысты болды. Осыған байланысты қаншама атау, ұғым, түсінік, таным мен пайым пайда болды. Қазақтың мақал мәтелі де аталы сөзі де асыққа байланысты құралып, күнделікті байланысқа түсті. Мәселен, қазақта асығың алшысынан түссін деген ізгі тілек бар. Ол сәті түсіп, жолы болып тұрғандығының белгісі. Сондай-ақ халықтың қой асығы демеңіз, қолға жақса сақа тұт, жасы кіші демеңіз, ақылы асса аға тұт дегенінде түсінген адамға астарында үлкен мән мағына жатыр. Асық төрттілік малдың тілерсегінде болатын, қызметі аса үрделі. Оңға біткен шымыр сүйек, қой, ешкі, сиыр, түйе асығы үлкен кішілігіне қарамастан бір пішіндес, мүсіндес келеді. Ал жылқы асығы басқа пішінде болады. Асық ұлттық ойыны соңғы уақытта мемлекеттік қолдауға ие болып, өзінің мәртебесін ала бастады. Елімізде асық атудан жарыстар, ел біріншіліктері өтті. Асық ойынының федерациясы құрылып, оған белгілі дәрежеде түбегейлі зерттеліп, зерделенген ойын ережелері бекітілді. Бүгінде әр мектеп ішінде асық үйірмелері бар. Ұлттық ойынды насихаттау арқылы төл тарихымыз қайта жаңғырды. Я, достар, міне, сіздер жалпы асық туралы шағын сюжетті көрген болатынбыз. Осы Павлодар өңірінде шынменде асық үйірмесі, асық ойыны қатты қарқында даму үстінде. Осы сіздердің қолдауларыңыздың арқасында. Енді осы ретте мен Саят мырзаға сұрақ қойғым келіп отыр. Сәке, жалпы неліктен осы сіз мектеп қабырғасында дене шынықтыру пәнінің мұғалімісіз? Неліктен асықпен ойнайын, неге асықпен осы асық бағытына кеттіңіз? Неге осы спортты дамытуға бел шештіңіз? Бұл енді 7-8 жыл төңірегінде Қалібек мырза екеуміз кездесіп, осы қала көлемінде Наурыз мейрам тойларында асықты былай дәріптеп жүрген едік. Біраздан енді құлақ сыбыс боп, республикалық додалар болып жатыр, облыстықтар болып жатыр деп, соған енді бел буып, бәріміз бірігіп, ұлттық асық ату федерация қауымдастығын құрып, сөйтіп асығымыз мектеп қабырғасына жай ойын, мейрам ойыны ретінде қалып қоймастай, бұл спортты дамытып, облысымызда бетке ұстар спортшыларын шығарып, республикалық деңгейде спортшылар дайындағымыз келді.
Сондықтан біз осындай ойға келіп, асықты Арман Қартай әлемге танысақ деген ойдамыз. Ойда болды, иә. Енді осы Алмас Мырза, енді сізге жалпы асық ол білектің күші ғана емес, білектің икемділігі емес. Ол асық ойыны ол мидың да, былай айтқанда, зеректігін талап етеді, дұрыс қой? Логиканы талап етеді. Ал осы ретте, осы сөзіңізден қаншалықты келісесіз? Иә, микрофон. Айтшы. Ерте бабамызда асық ойыны ерекше болып келеді ғой. Аха. Соны түркте айтқан секілді осы асықты қарағанда оларды бізге айтатын. Аха. Бабаларымыз ойнады деген. Білеміз керек асықты ойнау керек. Солай да біздің бабаларымыз ерте әжелеріміз, аталарымыз ойнап келе жатқан асықты көтеріп, қазіргі жастарға жеткізіп ойын. Микрофон жақынырақ ұстасаңыз. Иә, жақсы ойындарды көрсетіп, осылай дамытып жатырмыз да. Аха. Сол федерацияның 2 жылдың ішінде үлкен жетістікке жеттік деп ойлаймыз. Иә. Шынымен де үлкен жетістік. Иә, бабаларымыздан қалған. Иә, осы ретте осы асықтың өзін әкем ешқашан бізге тастатпайтын. Асық ет ет жеп отырған кезде де асықты жеке алып, бізге баламыз қол кезде, балалар бізге беретін. Сендердің асық қорсындарыңа салып қойыңдар деп. Кәдімгідей асықты солай жинайтынбыз. Бір малда екі асық көрдіңіз ғой. Жинау үшін біраз уақыт жүру керек. Бір сол кезде бала кезінде бір 100-дей асық жинағанбыз. Неге сіздерде сондай акция болып тұр? 600 қордай бар. Орын бар, 600. Енді осы ретте, осы студиямызда міне асықтарыңыз да бар, жаңағы үлкен сақаларыңыз да бар, иә? Енді Архардың асы. Маған бізге бір мастер-класс көрсетсеңіз. Қалай болады? Студиямызда асық ойнап. Ал, Алмас Мырза, не істейміз? Қандай ойынды көрсетеміз қазір? Ең біріншісі бізде осы. Не ғой? Микрофонды алып сөйлесеңіз. Ең бірінші бізде осы шерту деген. Иә. Асықты шертіп үйрету, иә. Мына жаққа, мына жаққа қарай деген болсаңыз, осылай. Немесе былай, міне. Бұл шерту деген, иә, сол түрі. Иә. Асықты ойын барысында көбі шертіп ату керек. Сол асық шерткенде айналу керек осылай. Сонда бізде алыстан, 6 метрдан асық ұшып бара жатып айналып түсу керек. Тамаша. Ал енді мен атып көрсем бола ма? Болады. Нәрсеңіз? Иә. Бізде мен мына асықты атқым келіп тұр. Асықтың алшысы бар. Аха. Алшы дейміз. Ең жоғары алшы. Камераға көрсетеміз, иә, камераға. Аха. Но бізде алшы болады. Аха. Тайке. Аха. Шік, үмбік. Үлкен бармақпен алшы жағына ұстап, шерту. Айналып түсу керек. Бісміллә. Ал көрейік. Міне? Сол алақаныңызды ашсаңыз, иә. Аха. Алшы жағынан үлкен саусақпен ұстайсыз. Аха. Иә. Енді? И алақаныңызды түсіріңіз ғой. Айналдырыңыз. Аха. Басып қалсаңыз. Салсаңыз. Ойбай. Вот алдына қарай. Міне. Ал мынау. Алшы жағынан ұстаңыз. Осылай ұстау керек. Мынау бізде тайке жағы. Алшы жағынан ұстаңыз. Міне. Міне. Алдына қарай. Мәс. Менің алшым артқа кетті деген. Осы техника ең қиын нәрсе балаларға осыны үйрету, иә. Осыны үйреткеннен кейін балалар осы бізде мәссаған. Ас қайнап үйретеді, иә. Сіздікі алға қарай кетеді, менікі неге артқа кетеді? Соны түсінбей ақ қойдым. Не? Бұның бір қырсыры бар ма? Әрине, бұның техникасы бар, қырсыры. Бірақ үйрену процесі қанша уақыт кетеді? Үйрену процесі балаларға ең бірінші осы саусақты қойып алсаңыздар, шерту әдісін. Шерту әдісін үйренгеннен кейін балалар ары қарай өздері алып шығады. Өздері алып шығады. Иә. Дәлдікті көздеуді алыстан. Сонымен қатар жаңағыдай жақын аралықта емес, қанша метр болу керек арасы? Бізде ересек тұр 6 метр ғой. Шеңбердің көлемі? Шеңбер 5 диаметрі. Диаметрі 5 метр. 6 метрлік жерден. Аха. Сол жерден мергендікті талап етеді. 6 метр жерден тигізіп асықты шығарғаннан кейін мүмкіндік алып шеңбер 2,5 метрден бұны шертіп шығару керек. Міне астан атып. Жаңада ана тігіліп отырған асыққа қарап отырсыздар ғой, ортасында бір сақаның орны бар. Жаңағы бір біріне жабысып тұрмайды. Бұрынғыдай біз жаңағы жабысып қоямыз ғой. Иә. Ол енді ату процесінің кезінде, бірақ енді сіздің дәл тигізуіңізге біраз мүмкіндігіңіз көтереді. Қос қабат болып шығып кетуі мүмкін. Шеберлікті арттыру үшін ғой бұл қазір.
бұрынғы мына. Бірақ енді мынау арасын алсақтап қойдың өзі бір үлкен мергендікті талап етеді, нақтылықты талап етеді, дұрыс қой? Аха. Иә, атқан кезде асықта бізде тігіліп тұрса, былай мысалы. Мына саққан арасымен қоямыз, иә. Аа, атқан асығыңыз мына екі асықтың арасын өткетуге мүмкін болады. Аа, сол мына мергендікке дәлдікке қойылатын. Алла. Осы жолғы додада дәп осылай қойылды. Дәп осылай тігілді. Және бұл тігілген кезде, міне қосымша айта кететін, міне бүкшігімен қаратып алысына қаратты кет. Өйткені кейбір жерлерде жарыстарда оның нумерациясы болмайды. Сондықтан ертең бұл үлкен дау айналып кетуі мүмкін. Сондықтан бүкшікпен тіккен кезде бұл айырмашылық білінеді. Қай жерден бүк кетсе, мына жерде міне бүктір шігі кетіп қалды. Ендеше міне екі бүктірсе ортасы шік. Сол сондай арасында. Және бір қосымша айта кететін бұл медициналық тұрғыдан балаға өте пайдалы дүние. Асықты міне еріп отырған қазіргі кезде балаларымыз ағылшынның ойын айтады, спиннер деген. Бұл соған байланысты қазақтың өзіміздің спиннерімізді баланың қолына ұстайтын болса, нұр үстіне нұр болар еді деген ғой. Миопия, көз аурулары, міне бұл моторика, кіші моторика. Ойы мен көзінің түйсігі мына екі нүктеде аяқталып, ақырғы пәрменді беріп, асықты көздейді. Сондықтан бұл медициналықта балаларға пайдалы, маңызы зор. Құрметті көрермендер, құлақ қағыс болды, иә, құлақтарыңызға алтын салған. Себебі шыны керек қазір өзімізге емес, басқаға бір еліктеп кету бізде бар ғой. Осы ретте асықты ғана ойнап, уақыт өткізіп, сонымен қатар жаңағы денсаулыққа да пайдасын тигізуге болады, иә. Тамаша. Ал енді жігіттер, көптен көп рахмет сіздерге. Осындай ең бірінші осы Ертіс баянының өрін, одан кейін қазақ елінің намысын қалса, бүкіл өзге елде осы қандас бауырларымыз түрік елінде қорғап, байрағымызды көк аспанға желдіретіп, туымызды көтеріп, тұғырымызды түсірмей келдіңіздер. Сіздерге бірінші рахметімізді айтамыз, алғысымызды білдіреміз. Әр додада осындай әдемі жеңістермен орғалыңыздар деген ниетіміз бар. Ал өздеріңіздің жылы лебіздеріңіз болса, алғыс тілектеріңіз болса, жігіттер, осы Ертіс баянының өрінің тұрғындарына, сіздерді көріп отырған жандарға білдіріп қойсаңыздар болады. Ал кімнен бастаймыз? Сәке, сізден, Самат мырза. Ал құрметті көрермендер, студиямызға шақырғаныңызға өте қуаныштымыз. Сізге де шығармашылық табыс тілейміз. Келешекте чемпиондарымыз, әлем мойындататын чемпиондар тәрбиелейік. Әрқашанда асығымыз алшыдан түссін. Тамаша. Алмас мырза. Енді Сәке мырзамыз айтқан секілді, асықтарымыз алшыдан жүре берсін. Сіздерге үлкен рахмет. Негізі, осы ретте Алмас мырза, негізі алшыдан түсу, негізі қазақта осындай ырымшыл халықпыз ғой, ырымшыл халықпыз. Негізі мынау жетістікті, бір жеңісті, бір олжаны асықтың алшына түсуді түсумен теңеп жатыр. Асығыңыз алшынан түсін деп. Алшынан түсу жаңа көрсеттіңіз, қандай болды? Міне, бізде асықтың бәрін қойғанда біз алшыдан қоямыз. Аха. Осы бізде алшыдан түсу. Ай, бәрекелді. Сіздердің де асықтарыңыз әрқашан алшыдан түсіп отырсын. Алмас мырза, арай жалғастырып қойсаңыз. Сол асығымыз алшыдан жүре берсін, иә. Асығымыз алшыдан жүре берсін. Оқушыларымызды осылай ертең дамыта берейік. Олар біздің артымыздан ертең үлкен жетістікке жете берсін. Тамаша, көп көп рахмет. Енді қорытындыласаңыз, иә, Қалибек аға. Қалибек мырза. Рахмет мына сіздердің ұжымдарыңызға, әрқашанда қонақ болып өзі үйіңізде келем, үйреніп қалдым сіздерге. Ең бірінші мына әрине бұл жарысқа барудың өзі басы қиындықтар болды. Осы қиындықтарымызды жеңуге қолдау көрсеткен осы Қайырбаев атындағы ұлттық спорт клубына рахметімізді айтамыз. Жаңа да Павлодар қаласының білім басқармасына рахметімізді айтамыз. Біздің мына жалпы жұмыс оқушыларымыз жұмыс жасаймыз, осының бәріне шешіп беріп бізді осындай додаға жіберіп жатқан білім басқармасына өте ерекше алғысымызды айтамыз. Дархан Жоламалов мырзаға ерекше алғысымызды айтамыз. Бақтияр Түсіп мырзаға ерекше осы ықыласымызды білдіреміз. Осы ағаларымыз бізді қолдаса, біз әрқашанда қай елде жүрсек те көк туымызды, байрағымызды аспанға желбіретіп, әнұранымызды шырқатуға әрқашанда дайынбыз. Соған жұмыс жасаймыз. Енді еліміз, жұртымыз аман болсын. Мына түрік еліне Алла сабыр берсін. Мына біз сол елден кеткеннен кейін жаңа қайғылы жағдайлар болып жатыр екен. Осыған да көңіл айтамыз.
Аллан мені бір қалуымын болып атқан дүйіне шар. Қазақ елі алға дейміз. Жасай берсін, астығымыз алшының сөйлесін. Тамаша, әсерге көп-көп алғыс білдіремес, шынымен де студиямызға келіп, е? Көрілмеге де бе қызық болды емін, өзімде білмеген ақпараттарым көп екен. Осында бір ұлттық спортты әрі қартай дамытып, осында бір женісті күнде жолыққан шау студиямызда сіздерді осында бір женісті оқиғалармен күтетін боламыз. Я құрметті көрермен, бүгінгі біздің тақырып жүзден жүйрік мұннан тұлпар деп атады. Осы ретте біздің студиямызда қонақта болған асық ату федерациясының мүшелері қонақта болды. Енді осы ретте жаңа ғана әріптесім айтқандай, осы асық атудан әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған 11 мемлекеттің арасынан көк байрағымызды желбіретіп қайтқан осындай өзіміздің жерлестеріміз біздің студиямызда болған болатын. Маңдап рахмет дейміз. Ал біз құрметті көрермендердің назарына тамаша бір музыкалық үзіліс болсын, одан кейін тамаша керемет қонақтармен тағы да толығатын боламыз.
Я құрметті көрермендер, мен сіздерге сәукеленің құдіреті, сәукеленің түрлері туралы, сәукеле жолпы, қыз балаға жалпы әр не болса да, осы биязылық пен кербездікті талап етеді, кербездікті бойына сыйлайтын әр қазақ ұлты, қазақ елі, әрбір отбасы осындай қыз бала өсіріп отырғаннан кейін осындай бір әдемі салт дәстүрімізді жаңғыртуға өздеріңіздің де үлестеріңізді қоссаңыздар деген тілегім бар. Ал біздің студиямыз әдемі жаңа қонақтарымызбен толығып жатыр. Ендеше тамаша, қайырлы таң қойсақ. Сәлеметсіздер ме? Хош келдіңіздер. Хош келдіңіздер. Бүгін біздің студияда. Қайырлы уақыт болсын. Қайырлы күн. Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларымен жетекшісі келді, таныстырып өтсем. Рыскүл Серікбаева, сонымен қатар Диана Джумашева, Анеля Қырықбаева, көркемсөз оқушы шеберлері, сонымен қатар Сәуле Мұқаеваның NIS радио үйірмесінің жетекшісі, сол кісінің шәкірттері біздің студияда қонақта. Қош келдіңіздер. Қош көрдік, құрметті телекөрермендер, Ертіс арнасының ұжымы, шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Біз NIS радиосының қатысушылары, оқушылармен бүгін сіздердің арналарыңызға келіп отырмыз. Басты жаңалық енді жалпы оқушыларды, жастарымызды тәрбиелеу барысында NIS Назарбаев зияткерлік мектебі қандай жұмыс жасап жатыр ғой. Бізде енді Назарбаев зияткерлік мектебі мектептен тыс бос уақытында балаларды дамытуға өте үлкен күш салады, өйткені ертеден кешке дейін балалар сол мектептің ішінде жан-жақты дамытуға атсалысады. Соның бірі үйірмелер өте көп. Бізде шахмат үйірмесі, радио, телевидение, театр үйірмесі деген сияқты. Соның ішінде біз радио үйірмесіне қатысады. Біздің балалар өте дарынды. Бұл балалардың жан-жақтылығы соншалық әдебиетті де, мәдениетті де сүйге, енді тәрбиелеуге бәріміз атсалысып жатырмыз. Біздің негізгі радио үйірмесінің бағыты әртүрлі болып келеді, оның қазір балалар өздері айтады. Бізде бірнеше бағдарламамыз бар. Радио үйірмесі 2 жылда жұмыс жасап жатыр, бірақ мен 1.5 жыл жұмыс жасап жатырмын. Радио сол мектептің ішінде тарайды, дұрыс қой? Иә. Мектеп мысалы балалар қоңырау уақытына шыққан кезде сонда таратасыздар. Дұрыс айтасыз. Ал енді сол қоңырау уақытында балалар бос уақытында сіздер қандай ақпарат таратасыздар? Біздің үйірмеміздің қызықты бағдарламаларының бірі бұл атаулы күндер деп аталады. Бұл күні біз мектебіміздің оқушыларын осы күні өтетін түрлі мерейтойлармен таныстырамыз. Сонымен қоса осы күні болған тарихи тұлғалардың, қандай тарихи тұлғалардың туған күні болғанын айтып шығамыз. Аха, онда атаулы күндер, сол күнге атаулы даталарға байланысты тарихи оқиғаларды, тарихи тұлғаларды, сол өмір баяндарын қысқаша құлағдар етіп отырасыз. Дұрыс қой? Дұрыс қой. Ал, Диана? Енді бізде радио болғаннан кейін жаңалықтарды айтып кетеді. Жаңалықтар бұл біздің мектебіміздің күнделікті өмірі туралы. Яғни бізде жуырда тілдер апталығы өтті, химия-биология апталығы. Осында қандай іс-шаралар мектеп өткізді, мұғалімдер жиналысында не талқылады, жиналыс дегенде, яғни қандай жаңа идеялар ашылды. Мысалы, ата-аналар келіп, қосымша бір ақпарат оқушыларға көрсетуі мүмкін. Осы жерде не айтылды? Соның барлығын мектебіміздегі оқушыларға айта кетеді. Себебі жаңалық. Бір сөйлеп айтқанда мектептің таныстырылғанын таныстырып отырады. Дұрыс. Хабардар етіп отырады. Ал радио дикторлары кім? Шөйдеріңізді радио дикторлыстыр ма? Бізде басқа бар. Кешіріңіз, Анеля. Бізде барлық оқушылар радио дикторлар. Бізге қатысатын 15-тен аса балалар бар. Солардың ішінде бүгін іріктеп алған үшеуі ғана келіп отыр. Анеля, сөзіңіз өзіңізде. Айтып келген одан да басқа қызықты бағдарламаларымыз бар. Ол мысалы қазақ поэзиясы, қазақ әндері. Қазақ әндері туралы айтсам, ол танымал бір әндердің шығу тарихы, солардың авторларының биографиясын айтып келеміз. Содан кейін осы ән өзі ойнап кетеді. Жақсы. Енді сол жерде сіздер дикторлық бір бөлек. Ал дыбыс режиссер кім болсын жерде? Дыбыс режиссер жаңа музыкасын қойып отырады. Соған сәйкес музыка қою керек, дұрыс қой? Дұрыс айтасыз. Ал оған енді қандай талғаммен барасыз? Өзіңіз білесіз, радио болғаннан кейін ол тек қана дауыспен әрленіп, сөйлеу арқылы балалардың дауысы арқылы халыққа, тыңдарманға жеткізіледі.
негізі әрлеуін дыбысты бәрін өзім жасайды. Өзің жасайды. Дауысты, я, балардың алдын ала дауыстарын жазып, оларға ақпараттың бәрін алдын ала дайындап, мысалы, аптасына екі рет шығатын бізде бағдарламалар бар. Солардың бәрін жазып, алдын ала балаларға береміз. Тапсырманы бұлар орындайды, одан кейін барып өңделіп, одан кейін барып тыңдармандарға ұсынылады. Тамаша. Сәуле ханым, екінші мамандығыңыз құтты болсын. Рахмет. Әр режиссер, ойлашы. Тамаша. Енді мысалға арнайы уақыт алдынала жазылады, мысалға атаулы күндер болсын, жаңалықтар болсын, бір күн, екі күн бұрын жазылады, кейін барып, сабақ барысында қойылып отырады. Түсінемізше солай, енді жаңағы радио болғандықтан, әріптесімде айтып жатыр, диктор болғандықтан, бір сіздер балаларды алдынала үйретесіздер, мысалға сөйлеу мәдениетіне, жаңағы пунктуация дейміз, дикцияға, қандай бір дайындық жұмыстар өтеді, сол жайында айтып берсеңіздер. Бізде жалпы радио үйірмесінде, мысалы, жаттығулар жасаймыз, одан бөлек біз оларға жаңағы дикцияны қалай қой керек, әріптермен қалай, жалпы жаңылтпаштармен, мақалдармен, мәтелдермен тек қана оларды үйретіп қана қоймай, олардың мәндерін түсіндіруге тырысамыз балаларға, өйткені қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, бәріміз айтамыз ғой, балаларды кітап оқуға тартуымыз керек деп, бірақ өкінішке орай кейде ата-аналардың да мүмкіндіктері шектеулі болып қалады. Осындай кезде, мысалы, қосымша білім беру саласында қызметкерлер, мен сияқты қызметкерлердің өте пайдалы бір әрекеті деп ойлаймын. Мен, мысалы, балаларға жаңа қазақ поэзиясы деген бағдарламаны жазу үшін мен бұларға бір ақынның, өмір баянын толығыменен түсіндіріп, ол туралы ақпаратты беріп, бала оны өзіне сіңіріп, өзінің бойына жеткеннен кейін ғана сол ақпаратты өзі оқып, жаңағы тыңдармандарға ұсынады. Сондай-ақ, мысалы, жаңа қазақ әндері деп жатырмыз. Біз 42-ден бастап, мысалы, ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынов атамыздың шығармашылығынан бастадық. Ол кісінің өлеңдерін оқыдық. Ол кісінің жаңа шығармашылығын балаларға зерттеу арқылы мектептен тыс бағдарламадан біз бөлек балаларға ақпаратты беріп отырамыз. Тамаша. Енді осы ретте тағы да сұрақ қойғым келіп отыр. Сіздерде мен негізі мектеп сынып бір сабақ аяқталып, екінші сабақ басталғанша аралықта 5 минут үзіліс болады, дұрыс қой? Кейбір кезде 10 минут үзіліс болады. Ең ұзақ үзіліс қанша? 15, дұрыс қой? 20 минутқа дейін. Сол минуттар аралығында сіздер бөліп тастайсыздар, дұрыс қой? Иә, иә, дұрыс. Жоқ, қараңыз, бізде аптасына 2 рет шығады. Аптасына 2 рет. Аптасына 2 рет шығады. 15 минуттық, 17 минуттық, кейде 10 минуттыққа шығармалар шығарып отырамыз. Өйткені ол әннің және жаңағы қазақ поэзиясының балалардың оқыған өлеңдерінің сондай құрылымына байланысты болады. Әртүрлі болады. Әртүрлі. Ал енді қазақ поэзиясы деп отырмыз. Сол сіздерге жақын, жүректеріңізге жақын осы жолы қандай дүниелермен бөліскілеріңіз келеді? Қандай ақындардың өлеңдерімен бөлісесіз? Өте орынды сұрақ. Біздің балалар өлеңді сүйіп оқыған баланың есте сақтау қабілеті өте жақсы болады, дамиды. Сондықтан енді менің бір өзімнің бала күнінен армандаған ойым болатын бұл. Сондықтан балаларға мен өзімнің бойымдағы бір қасиетті үйреткім келді. Енді осы апта біз қазақтың ақиық ақыны Мұқағали Мақатаев апталығын атап өтіп жатырмыз. Бүгінгі шығарымда да бізде радиода Мұқағалидің өлеңдерін басқа да жүргізушілер оқитын болады. Бізде НАЯС радиосында қазіргі таңда Мұқағали Мақатаевтың өлеңін Диана сіздерге оқып беретін болады. Мұқағали Мақатаев атамыздың туған күні ол 9-шы ақпан. Екі күннен кейін. Ал Диана, қандай өлеңін білеміз? Мен Мұқағали Мақатаевтың «Көктен де келер» өлеңін айтқым келіп отыр. Бастайын, иә? Иә. Сөзге де өзіңіз. Көп кешікпей көктен де келер енді. Көгеретін тіршілік көгереді, қу бұтағы арса-арса кәременге келер көктем. Білмеймін, не береді. Көп кешікпей көктен де келер енді. Көгереді ауылдың төңірегі. Ерте кеткен досымның қабірі тұр. Келер көктем білмеймін не береді. Көп кешікпей көктем де келер енді. Барлық нұрын көл көсір төгер енді. Сағыныштан сарыққан жапа-жалғыз менің жесір жеңгеме не береді. Көгереді, барлығы көгереді. Ойда, қырда, даланың төбелері. Көп кешікпей көктем де келіп қалар. Есінетіп, есіртіп ерік талар. Азан-ғазан аспанның қоңырауы жақсылықтан игі тұрса беріп хабар. Қандай керемет, тамаша. Енді осы әнді жазып, өлеңді жазып, артына әдемі музыка қосып, сол фон музыка, яғни
соны балаларға тартып еттесіздер, осылай, иә? Қандай келмек. Осын алдында, одан кейін Мұқағали Мақатаев адамыздың өмір баянын кім оқиды сонда? Өмір баянын, енді әртүрлі балаларға бөліп берем ол ақпаратты, балар өздеріне, ол қызымында келген жоқ, Жұлдыз Қаратай деген қыз, біз ол қызға ақпаратты бергеміз, ол оқып, жазып, жаңағы, бұнда көрдіңіз бе, менде мынандай ғой. Балаға ақпарат бергенде мен олар сол оқыған ақпараттан бір нәрсе түйсік алса екен деп берем. Жай ғана оқысап, дауысын жазсап, ой қошы осылай деп іс бітпейді онымен. Сондықтан мен әр балаға бір ақпарат бергенде осы бала осы бұлар оқитын ақпараттарды белгілеп қоям, оқымайтын ақпараттарды артығымен жіберем. Сосын айтам, мына ақпаратты сіздер өздеріңізге, жадыларыңызға сақтап алыңыздар. Жаңағыдай жаңылтпаш деп жатырмын, мақал мәтел деп жатырмын. Бұлардың, балалардың тек қана бұл дикциямен ғана жұмыс жасау емес, болашақта бұлардың халық алдында, кісі алдында өзінің кім екенін дәлелдей алатын, тұлға ретінде сөйлей алатын, енді тіл қорын байытуға негізгі бағытталған біздің бағдарлама. Тамаша. Негізі радионың мақсаты осындай екенін түсіндіріп жатыр. Ең бірінші мақсат ол балалардың әдемі сөйлеуіне, көпшіліктің алдында өзінің ойын нақты білдіре алуына бірден бір септігін тигізсе, ол сіздің жұмысыңыздың міндетіңіз ақталғанын деп білесіз. Дұрыс қой. Енді осы ретте мен сіз жаңағы Мұқағали Мақатаевты не үшін таңдап жатқаныңызды түсініп тұрған шығармын. Сіз өзіңіз Қарасазыңыз сіз ғой. Дұрыс қой. Алматы облысы, Райымбек ауданы, Қарасаз ауылының осы Мұқағали Мақатаев адамымыздың туған жері, жерлесіңіз. Енді сол жерде мен өзім де болған, бірақ енді сол жерде тұрған, сол жерден нәр алған, сол жерде кіндік қан тамған әрбір азамат Мұқағали Мақатаев адамыздың өлеңін білмейтін адам кем деген. Дұрыс айтасыз. Мен кені еңкеген қариядан еңбектеген балаға дейін барлығы. Дұрыс айтасыз. Оған куә болған өзім. Сондықтан осы ұстаздарыңыз осы әннен, осы атамыздың өлеңінен бастап жатқанын маған таңсық емес сияқты. Дұрыс айтасыз. Өйткені енді сіз дәл таптыңыз, енді Қарасазда расымен де бала күнде кіндік қанымыз тамып, сол жерде өсіп өнгеннен кейін Мұқағалидың шығармашылығына көбірек көңіл бөлетінім рас. Балалар да біледі. Бірінші сабақты да содан бастағанбыз, расымен, расын айтсам. Сондықтан әрине Мұқағали Мақатаев бір өлеңін оқып берейін бе? Ал, тамаша. Енді неге жоқ-жоқ керек емес. Ал. Мұқағали Мақатаев қасыңда жүрсем деп аталады. Әр адам қасында жүрген адамды бағалай білейік. Сондықтан қасыңыздағы жүрген адамдар әрқашанда сіздерді бақытты қылуға, сіздердің көңілдеріңізден көңілдеріңізге кірбін келтірмеуге тырыссын деп тілеймін. Қасыңда жүрсем қадірім саған жоқ екен. Қасыңнан кетсем адамның нағыз қор екен. Қасыңда жүріп күлетінім де сол екен. Қасыңнан кетіп жылайтыным да сол екен. Қасыңда сенің қағынып жүрген жүлікпе, өзіңнен кетсе өзгеге сірә керек пе, мен деген жаным қадалған мәңгі бұтақпын, сен деген алып мың жүрегі бар терекке. Негізі менің несіне сонша мұңайдың, неге де болса сенімен бірге шыдаймын, құласаң егер құтқармақ болып мен сені қадалып жерге сенің астыңа құлаймын. Тамаша, қандай керемет, иә. Шынымен де сүйіп оқитыныңыз көрініп тұр айтқан сөзде, мынау беріліп айтады ғой, жан дүниеңізге. Жүректен жүрекке жетеді. Айтып жатырсыз, иә, осы Мұқағали поэзияның атасы деп жатырмыз, өте керемет бір. Асырақына деп жатырмыз. Енді осы ретте құрметті көрермендер назарына және сіздердің құрметтеріңізге бір әдемі біздің ақпараттық сазды бағдарлама болғаннан кейін осы ақпарат беріп отырмыз. Ал сіздерге де сазда әуен ұсынайық біздің тараптан. Ендеше бізбен бірге болыңыздар, көңілдеріңізді көтеріп алғайсыздар. Сол сәтте өз бағым.
сезімді өзгелерге арнамын жаным сенесің бе маған қарай келші жаным деп сені шақырсам келесің бе айтшы мені өзгелерге жан тағы да мен саған сенемін және қызғанамын да саған сенемін тағы қызғанам тағы өзгелер маған енді керек емес жаным сенің күлкің естілер жел соқса жанымнан кетпе жаным менің тоқта қарайсың сен маған күлімсіреп сол сәтте өз бағыма мен сүйсінем қарайсың сен маған күлімсіреп сол сәтте өз бағыма мен сүйсінем мен тағы да Я, достар, жаныңда жүр, жақсы адам, барында бағалаңыздар. Өткені, ол ешкімді мәңгілеміз дұрыс қой, сондықтан осындай қадырын, қасиетін, жаныңызда жүрген жаның бір кішкентай да болсын, бір жақсылығын есіңізге алып, сон әрқашан ұмытпасаңыз, ол сіздің жаныңызды бір керемет ләззат сыйлайды деп ойлаймын. Ал жаңағы өлеңіңізден шығып жатқан ойым ғой. Ал енді бізде бүгін студиямызда Назарбаев зияткерлік мектебінің шәкірттері және де ұстазы радио үйірмесінің жетекшісі Сәуле ханым. Ал осы ретте қыздар сіздерге сұрақ қойғым келіп тұр, иә? НС радиосына қазіргі таңда сол жақтан бір қосымша білім алдыңыздар. Не себепті осы радионы таңдадыңыздар? Шынымен де түрлі салалар бар ғой мектепте, дамиын десеңіздер, неге ән емес, би емес, неге радио бағытты таңдадыңыздар? Әлде болашақта осы салаға жақын маман иелер болғыларыңыз керек? Ал ортада Диана? Радио үйірмесін таңдағаным, бұл әрине де ең бастысы қызығушылықтың болғаны. Қызығушылықпен бірге радиоға келерде қойған мақсат болды. Бұл мақсат өзімнің шығармашылық дағдыларымды дамыту, сөздік қорымды дамыту, сонымен қатар интонация мен дикцияны дұрыс қою болды. Сонымен қатар, бір 6-7 сынып аралығында өзімнің журналист боламын деген мақсатым болған. Қазір әлі күмәнім бар. Бірақ та сол кезде я өзіме радио болғаннан кейін енді байланыс бар ғой журналистикамен. Сол себептен барғым келіп, көрдім. Маған өте ұнады, қазір де ұнайды, өте қызықты. Қызығушылық болғанда әрине де қатысуға ынта да болады деп ойлаймын. Сол себептен мен қатысып жүрмін.
қызығушылықтан бәрі бастауды, сонымен қатар алдыма қойған мақсаттан. Ал, Джана, қандай жетістігің бар осы уақытқа дейін? Осы уақытқа қандай пәннен озатсың? Озат болған негізінде, неге болған? Озат қазақ тілі әдебиетінен оқуларға қатыстым бірнеше рет. Қазір асағатты есімде емес, бірақ орын алған кездер болды. Тамаша, тамаша. Сол себептен қазақ тіліне жақын болған әдебиет. Негізі жалпы Назарбаев зияткерлік мектебінде көбінесе кәлім мақталар, ең былай айтқанда сүттің бетінде қаймақтарын қалыптап алады. Дұрыс қой, әрбір бала талантты. Иә, мен ал енді осы екі қарындасына тағы сұрағым келіп отыр. Сізден. Рыскүл, 11 сыныпта оқисыз. Иә, мен 11 сыныпта оқисыз. Енді 11 сыныпта оқисыз, үлкен өмірге қадам басатын, университеттік өмірге қадам басатын, бірақ қадам қалдар жағын. Дұрыс қой. Енді қандай мамандық иесі боламыз? Негізі, мен де Диана секілді ұзақ уақыт бойы журналистика мамандығы саласы туралы ойлауда болған едім. Алайда, шынымен де мен... Саға да күмәнданып қолсыз. Иә, күмәнданудамын. Негізі мектепте мен қазақ тілі пәніне жақынмын, сонымен қоса мен биология пәніне жақынмын. Сондықтан да менде күмән туды. Қазір қандай пән бойынша дайындалып жатырсыз енді? Сіз медицинаға кетіп қалайын деп жатқан жоқсыз? Иә, медицина саласына барам ба деп ойлаудамын. Тамаша. Ау, енді арға жаласын. Сіз де 11 сыныпта оқисыз? Иә, мен де 11 сыныптасыз. Мен өзім өзімді шығармашылықпен болашақта байланыстырғым келмейді. Негізі геолог болғым келген. Бірақ та осы ораторлық, дикциялық дағдылар ол өмірде әрқашанда керек нәрсе деп ойлаймын. Өйткені кім білет, мүмкін болашақта бір бастық болам. Онда өзін қалай ұстауға, қалай дұрыс сөйлеуге білу керек. Өз басым, ұстазымыз айтып кеткендей көптеген қызықты үйірмелер бар. Радиодан басқа TEDx деген үйірмеге қатысып жүрмін. Ол біз сахнада тұрып, бір глобалды мәселелерді презентациямыз, оны талқылаймыз. Сол осы үйірмелер арқылы мен өзімді сахнада дұрыс ұстауға, дикциямды кішкене. Бір лидерлік қасиеттерді, иә, қабілеттерді меңгересіз, иә? Қабілеттерді. Көшбасшымын. Тамаша, иә. Енді Сәуле ханым, иә, қыздарыңызды көріп жатырмын. Жалпы радиоға өздерінің бір мақсаттары бар, иә, алға қойған. Сол себепті келіп жүр екен. Енді сіздің негізгі жоспарларыңыз 2023 жылы осы радио бағытында бір қандай жаңалықтар ашқыңыз келеді? Осы қыздарға бір ерекше қызығушылық пайда болу үшін дегендей. Қандай ноу-хау күтеміз? Қазір енді жаңашылдық деп айтуға болмайтын шығар, бірақ енді бізде ұсыныс болған жаңадан радио ашылған кезде тікелей эфирде тек қана жүргізу емес, оны мүмкін видео түсірілмен, иә, сондай тікелей эфирде жүргізсек деген. Енді ол жоспарда тұр, ойлаймыз күзде 2023-2024 оқу жылында мүмкін іске асатын шығар, бірақ одан басқа балаларға жаңа бағдарламалар ашсақ деген тағы да ойымыз бар. Ол қазақ прозасы, біздің жазушылардың шығармаларын талдау, сол жерде монолог оқу деген сияқты. Балаларды мен әдебиетке тартқым келеді да, бұл балалардың, өйткені басқа уақыттар білімге өте сағат 3:30-ға дейін, бұл кісілер сағат 8-ден 3:30-ға дейін жаңағы біліммен сусындаса, иә, одан кейін бұларды енді өзіміздің қазақтың бұрынғы шыққан ақын жазушылардың өмірменен сусындатсам, оларды жеке бір жаңа қазақ поэзиясынан басқа да шығарма прозаларын оқытсам деген сондай жобаларым бар. Негізі сізді болашақта негізі Мұқағали танушы деген қойды. Ал енді уақытымыз өз мәресіне жақындап қалған сияқты, саналы минуттар қалды. Ал экранның алдында сіздерді көріп отырған сіздердің әріптестеріңіз бар, балапандарыңыз бар, оқушыларыңыз бар. Сол кісілерге әдемі жылы лебізіңіз болса. Құрметті көрермендер, Ертіс бағдарламасына, Ертіс телеарнасына үлкен алғысымызды айтамыз. Өйткені біз сіздер арқылы осындай болашақ жастарымызды, оларды жақсылыққа, жақсы нәрсені үйренуге, көрсетуге дайынбыз. Сіздерге үлкен алғысымыз бар. Көріп отырған көрермендерге сәттілік тілейміз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Талша, Анеля, бір сәлем жолдасам болады, тілек айтсам болады. Біріншіден туыстарыма, ата-аналарыма, достарыма сәлем айтқым келгенде, және көрермендерге
сәтті күн тілеймін. Сұхбат бер алушыларда рахмет. Устазымызға рахметімді келгеніміз үшін. Анелі айта кеткенде, ұстазымызға бірінші рахмет. Және де ата-анама, ата-әжеме, менің сыныбыма, қаһарман шаңырағына, және де НС мектебіне, көрермендерге үлкен сәлем жолдағым келеді. Күндеріңіз сәтті өте берсін. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Сіздерге қызықты болды деген үміттемін. Тамаша. Ал ырыстық. Мен Анель мен Диана айтқан сөздерге толықтай қосыламын. Ұстазымызға үлкен рахмет айтқым келеді. Осындай дикторлық қабілеттерімізді дамытқан үшін ата-анама, Алау шаңырағына сәлем жолдағым келеді. Тамаша, көп-көп алғыс. Шынымен де осындай бір шәкірттеріңіз көп болсын. Иә, сіздің жақсы атағыңызды шығаратын тек биік жетістіктерге жетулеріңізге тілектеспіз. Иә, құрметті көрермен, бізге берілген 2 сағат уақытта өз мәресіне жетті. Сіздермен бірге 2 сағат көлемінде бірге болған мен әріптесім Серік Тоқай және мен Үмітжан Кенжетайқызы. Ендеше ертең де болса арнада осы керемет бағдарламамыздың төрінде міндетті түрде Алланың қалауымен жолығатын боламыз. Көріскенше, күн жақсы. Иә, келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар. Келушеді құс қаттарын Құштыңда қарлығаштай ұстаппадың Күн өтті сағат байлап Арқама ғанат байлап Артыңнан құп жетер күш таппадым Мен сені сағындым Келмеме қасымдан табылғым Құрқымды көруге зәрім Құрылме кетір дейді ағылғым Мен сені сағындым Сарсанға салдың ауға Сағындым ба, айнала шомылғанда ай нұрына Аққудай қонбайсың ба айдыныңа Мен сені сүйер едім, сен мені дүниенің Кетсең де айыр бастап байлығына Көзіңнен түпсіздерін кеңіз көріп Өзіңнен үмітімді мен өзбеген Шөлде сен тілегіме, ұядай жүрегіме Келерсің көгершімді ешеміз деген Мен сені сағындым, келмедім